Армысыздар, эфирде 77 News студияда Айша Жақсыберген. Бүгінгі күннің басты жаңалықтары. Тараздық өнер тапқыш қант диабетін алдын алатын аяқ киім ойлап тапты. Жас ғалымның бұл туындысы енді нарыққа шығарылмақ. Жеке жүйесін ынталандыру үшін пайдаланатын энергетикалық сусынның адам ағзасына тигізер зияны қандай? Мемлекеттің 33 миллион теңгесін жымқырған үшін әскери бөлімнің қаржы бастығы сот шешімімен 7 жыл 6 айға бас бостандығынан айырылды. Білім және ғылым министрлігі ағымдағы жылдың 16 ақпанында бірыңғай мектеп формасы туралы заңнамасын бекіткен болатын. Осыған орай бүгін облыстық ұлттық кәсіпкерлер палатасында жиын өтті. Оған мектеп директорлары мен мұғалімдер және ата-аналар қатысты. Көптің назарына жамбылдық тігіншілердің қолдарынан шыққан мектеп формаларының үлгілері ұсынылды. Отандық өнімдерге тұтынушылардың берер бағасы қандай? Ақбота Қайнардан білейік. Бұрын әр мектеп киім формасының үлгісін өздері шешіп келген. Бұрын дизайнға түрмен түске қатысы республика бойынша ортақ талап болған емес. Департамент басқармаларын нұсқаумен тіктіре беретін. Қазірде бірыңғай мектеп формалары міндеттелмейді. Осы үлгі қалады, бірақ киім үлгілері үш түсті аспаған абзал. Ақ, қара, көк. Осыған орай ұлттық кәсіпкерлер палатасының қолдауымен бүгін қаладағы мектеп оқушыларының ата-аналары мен білім мекемелер назарына өңірлік тігіншілердің туындылары ұсынылды. Онда шағын шеберханалары бар бірнеше жеке кәсіпкерлер өз тауарлардың сапасы, бағасы, түрі, түсі жайлы баяндап қойылған сұрақтарға жауап берді. Соның бірі Алтынай Каримова. Оның тігін саласында жүргеніне 9 жыл болған. Қазірде күншуағатты шеберхана иесі 10-ға жуық адамды жұмыспен қамтып, жылына 10-15 мектеп формасын тігеді. Сұраныс барда сапа да артады, дейді. Біздің тіккен киімдеріміз сапасы өте жақсы. Көп жылдан бері жұмыс істеп жатқан мектептеріміз әлі сол мектептің ата-аналарымен жұмыс істеп жатырмыз. Біздің тіккен киімдерімізді бірнеше жылдан бері киіп жатыр. Кейбір ата-аналардың ішінде рахмет айтып келіп жатқандар да бар. Анастасия үш оқушының анасы, оған әр баласын жылына 3-4 мәрте киіндіру қиынға соғады. Сондықтан оқу жылы басталысымен бірден сапалы әрі ыстық суыққа төзімді мектеп форма үлгілерін сатып алуды жөн санайды. Бағасы 7000 теңге. Ата-аналардың көпшілігі елімізде бірыңғай киім формасы енгізілуін құптайды. Сондай-ақ отандық өнімдерді қолдайды. Бүгінгі кездесуде тұтынушылардың назарына ұсынылған тауарлар әділ бағаларын алды. Бір ғана мектеп форма үлгісі көңілімнен шықты. 7-ші мөлтек ауданынан. Сонда да бағасы қымбаттау сияқты. Әсіресе біздің мектеп оқушылар арасында жағдайы төмен отбасылар көп. Жалпы таразда шығарылатын мектеп үлгілері бағалары әртүрлі. 6000-нан 13000-ға дейін. Бағалары әр ата-ананың қалтасына байланысты. Жеңілдіктер де қарастырылған, яғни көп балалы отбасылар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға қатысты. Дегенмен әлі де жамбылдық тауарлардың бағасы көңіл қынжылтады. Оған маталардың Бішкек пен Қытайдан келуі себеп. Алайда бұл мәселенің оңтайлы шешілуі уақыт еншісінде. Ақбота Қайнар, Марат Таубаев, 77 News. Бүгін қала әкімдігінде 6-шы шақырылған Тараз қалалық мәслихатын кезектен тыс 3-ші сессиясы өтті. Онда 2015 жылдың 23 желтоқсанындағы 2016-2018 жылдарға арналған қалалық бюджеттің шешіміне өзгерістер енгізу туралы сөз болды. Ағымдағы жылдың 17 наурызында облыстық бюджеттің түзетулеріне байланысты қалалық қазынаға да өзгерістер енгізілген. Бұл түзетулер негізінен республикадан жергілікті бюджеттердің шығыстарын өтеуге және өңірлердің экономикалық тұрақтылығын қамтамасыз ету трансфер бөлініне байланысты жүзеге асырылып отыр. Осыған орай республикалық бюджеттен және ұлттық қордан Тараз қаласына барлығы 6 миллиард 848 миллион 72 мың теңге қарастырылған. Бөлінген қаржыға 300 оқушыға арналған мектеп пен 280 орындық жаңа балабақша салынып, тозығы жеткен мектептер мен бүлдіршіндер ошағына күрделі жөндеулер жүргізіледі. Сонымен қатар автобекет маңындағы 14-ші мөлтек ауданы мен Сүлейменов көшесінің соңындағы тұрғын алқаптың магистральды сыртқы және ішкі инженерлік желілерінің құрылысы салынып, газ құбырлары жүргізілмек. Сондай-ақ қала көшелеріндегі жылу жүйелері қайта жаңғыртылып, тұрғын үйлер, жолдар жөнделеді деп күтілуде. Бұл бастылары. Қалған қаражатты ел игілігіне жұмсалатынын айтады. Осы жұмыстар 2018 жылдың соңына дейін бітуі тиіс. Жиын соңында депутаттар бәрі бір ауыздан қолдап, бөлінген қаржы толық игерілуін қадағалайтынын айтып тарқасты. Қай ақша жолға кетеді, қай ақша суға кетеді, қай ақша жаңағы құбырларға кетеді, соның барлығын біз бірінші тұрақты комиссияда өте жоғарғы деңгейде қарадық. Недегімен жөнделіп атқан жолдарға қазіргі бұзылатын, соғылатын құбырлар сол жолды бұзбасын деп, біз депутаттар соны қазір өзіміздің ой пікірімізбен қала әкімімен келісіп, бір шешімге келіп, берілген ақшаны керекті нысанға, керекті жерге
қолдану үшін жасады. Тараз инновациялық гуманитарлық университетінде заманауи педагогика және қазіргі білімнің мүмкіндіктері мен даму болашағы тақырыбында ғылыми-практикалық конференцияның жұмысы басталды. Пленарлық мәжіліске шетелдерден және республиканың өзге облыстарынан келген педагогика ғалымдары қатысты. Халықаралық конференция мәңгілік ел ұлттық идеясы аясында ұйымдастырылып отыр. Мұндағы мақсат білім мен ғылымды дамытудың заманауи мүмкіндіктерін саралап, жүйелеу болып табылады. Қазақстан қазіргі уақытта 12 жылдық білім беруге алғашқы табалдырықтарын жасап жатыр. Осының ішіндегі негізгі мазмұн осы бүгінгі конференцияда сөз етіледі. Нақты секциялар жұмыс жасайды. Әрбір секцияның өзінің бағыты бар, өзінің жаңа тыңдаушылары бар, баяндамашылары бар. Ғалымдар ертең түсқайта осы конференцияның негізгі қорытындысын жасап, қорытындының резолюциясы Білім және ғылым министрлігіне жіберілетін болады. Жыл сайын мамыр айында өтетін кездесуге биыл Ресей Федерациясы, Қырғызстан, Өзбекстан, Түркия, Қытай, Монғолия елдерінен педагогика ғылымының мамандары мен ғалымдары өз ойларын ортаға салды. Жиын барысында этнопедагогика мәселелері кеңінен талқыланды. Негізі бүгін конференцияның тақырыбы өте өзекті деп айтуға болады, себебі бұның халықаралық мәртебесі бар. Сіздер жақсы білесіздер, қазіргі уақытта үлкен білім беруде тенденциялар. Сонымен қатар заманауи педагогикадағы үлкен өзгерістер, мұның бәрі де қазір уақытта білім мен ғылымға үлкен өзгерістер енгізуде. Қазір мысалы педагогиканың ішінде этнопедагогика деген саласы бар. Біз соның ішінде түркі халықтарының этнопедагогикасына барынша біз зерттеу саламызды арнап отырмыз. Ұйымдастыру алқасына 100-ден астам ғылыми мақала келіп түсті. Оның 286 баяндамасы тыңдалып, талқыланады. Конференцияның қорытындысы ертеңге дейін жалғасады. Рахат Күзберген, Мұхаммедәлі Тілдабаев, 77 News. Жамбылдық жас ғалым Бекжан Абзалбекұлы аяқтабаны патологиялық ауытқуының алдын алатын аяқ киім ойлап тапты. Тараз мемлекеттік университетінің оқытушысы өз жобасын 2013 жылы Литва Республикасында тәжірибеден өткізген. Өнер тапқыш ойлап тапқан аяқ киім қант диабет ауруына шалдыққандарға арналған. Ортопедиялық аяқ киімнің тағы қандай тиімділігі барын Ертай Райымбек біліп қайтты. 28 жастағы Бекжан Абзалбекұлы жас болса да ілім білімнің тереңіне бойлаған жан. Қазірдің өзінде PhD докторы, доцент білім дәрежесі бар. Оны ойлап тапқан ортопедиялық аяқ киіміне әлемде ұқсас туынды болғанымен, жамбылдық ғалымның еңбегіндегі ерекшелік композитті материалдар қолданылған. Өнертапқыштың өнімдері әзірге тек университет базасында дайындалуда. Қазақстанда бұндай науқастардың саны 700 мыңнан асып отыр. Осындай науқастардың 90% әртүрлі табан ауруларына шалдығып жатыр. Бұндай табан аурулары дегеніміз жазылмайтын жараларға, язваларға, гангреналарға алып келеді. Және де бұндай ауруларды емдеуге өте үлкен қаржылай шығын қажет болады. Ал қазіргі уақытта әлемде осындай ауруларды алдын алу үшін және емдеу үшін арнайы аяқ киімдер ұсынып отыр. Сол себепті қазіргі уақытта мен Қазақстан тұрғындарына арналған қант диабетіне шалдыққан науқастарға арнайы аяқ киім шығарып, соны ұсынып отырмын. Бұндай аяқ киімнің негізгі ерекшелігі, бұндай аяқ киімдерде композитті материалдардан жасалынған арнайы бұйымдар қолданылады, ортопедиялық бұйымдар. Бұл аяқ киімге силикон салу арқылы Сусамыр синдромы асқынған табандарға жұмсақтық беріп, жылдам жазылуына әсер етеді екен. Жарамдылық мерзімі 2 жылға. Күтіп ұстаса одан да ұзақ кейс беретін тараздық өнім жылдың 4 мезгіліне арналып жасалады. Бағасы небәрі 15-20 мың теңге. Жылдам жазылуына әсер етеді екен. Жарамдылық мерзімі 2 жылға. Күтіп ұстаса одан да ұзақ кейс беретін тараздық өнім жылдың 4 мезгіліне арналып жасалады. Бағасы небәрі 15-20 мың теңге. Бүгінде Жамбыл облысы бойынша 13 мыңнан астам адам қант диабет ауруының зардабын тартып келеді. Тусамыр кезіндегі табан синдромынан айықтыратын аяқ киімге жергілікті дәрігерлер де қызығушылық танытып отыр. Жас ғалымымыз ойлап тауып атқан аяқ киім. Енді қарасақ, ол аяқ киім таза жаңағы табиғи өнімнен жасалған сияқты. Сосын ауа өткізетін сияқты. Сосын ол аяқ киім мынау әр адамның өзіне қарай байланысты тарылтуға, кеңітуге болатын сияқты. Сондықтан енді мен ойлаймын, мынау медицина саласының қызметкері ретінде бұл аяқ киімдер біздің диабетпен ауыратын науқастарға жақсы қызмет істейді.
Өнертапқышын алдағы мақсаты осында емдік аяқ киімдерді қарапайым халыққа қол жетімдету. Ол үшін жоба өндірісті қолда тауып, белгілі бір кәсіп орын жүзеге асыруға жет. Сонда ғана халық арасында дендеп бара жатқан сусамырмен сырқаттанғандардың өмір сүру ұзақтығын арттыруға тағы бір мүмкіндік тумақ. Ертай Райымбек, Серік Тәжібаев, 7-7 News. Соңғы 4 айда Таразда жасөспірімдердің ойын-сауық орындарында беймезгіл уақытта жүру бойынша 22 факт тіркелген. Кәмелетке толмағандардың түн ауа қала кезіп ойын-сауық орталықтарына кіруіне болмайды. Бұл тек ата-анасы қасында еріп жүрген жағдайда ғана рұқсат етіледі. Жасөспірімдердің жеке бас амандығын ескере отырып, осындай заң ережесі бекітілген болатын 6 жыл бұрын. Ал бүгінде бұл заңдылық қаншалықты орындалуда? Тараз қалалық жергілікті полиция қызметкерлерінен арнайы жасақталған топ ұйымдастырған рейд осы мәселеге бағытталды. Түнгі сағат 22:00-ден кейін құзырлы орган қызметкерлерімен өткен рейд барысында заңды құлаққа ілмей топтасып, ойын-сауық мекемелерінде отырған жасөспірімдерге кезіктік. Олар полиция өкілдерін көре сала қаша жөнелді. Дегенмен жедел әрекеттің арқасында арасынан бір жасөспірім ұсталды. Тексеру барысында түнгі уақытта жиі жүретіндердің бірі болып шықты. Енді жасөспірімнің ата-анасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 132-ші бабына сәйкес 30 айлық есептік көрсеткіші бойынша 31.815 теңге айыппұл төлеуі тиіс. Егер кәмелетке толмаған азамат алғаш рет полиция қызметкерлеріне дәл осы жағдаймен ұсталса, ата-анасы баласы үшін тек хаттама жазумен шектеледі. У него при себе не оказалось документов. Бұл азаматта өзімен бірге құжаттары болмады. Бірақ ол кәмелеттік жасқа толғанмын деп сендірді. Мен жасы 18-де деп ойладым. Енді келесі жолы сақ боламын. Еще раз будем аккуратнее. Рейд барысында шаһардағы мейрамханалардың бірінде жасөспірім қыздың даяшы болып қызмет етіп жатқаны туралы хабар түсе салысымен полицейлермен бірге белгіленген орынға бардық. Көңіл көтеруге жиналған келушілерге даяшылық қызмет еткен 16 жасар қыз екені расталды. Ол бұл жерге отбасылық жағдайына байланысты жұмысқа орналасқандығын айтты. Енді мейрамхана иесі кәмелетке толмаған қызды жұмысқа қабылдаған үшін 60 айлық есептік көрсеткішімен шаққанда 127.260 теңге айыппұл салынбақ. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 442-ші бабы бойынша жас кәмелетке толмағандар 4 жасөспірім ұсталып, кәмелетке толмағандар жөніндегі оқшаулау орталығына алып келіп орналастырып жатырмыз. Түнгі уақытта ұсталған 4 азамат енді облыс орталығындағы кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығына орналастырады. Егер осында 3 күннің ішінде ата-аналары балаларын іздеп келмесе, олардың әрі қарайғы тағдырларын кәмелетке толмағандардың құқығын қорғау жөніндегі комиссия қарастырады. Дәл осында іс-шара әр аптаның демалыс күндері жүргізіліп, жыл бойына жалғасады. Мектеп оқушыларын беймезгіл уақытта қауіпсіздігін тек құзырлы орган қызметкерлеріне жүктемей, әр ата-анада қадағалау тиіс. Ақбота Қайнар, Серік Тәжібаев, 7-7 News. Энергетикалық сусындарды тұтыну соңғы кезде жиілеп барады. Сауалнама көрсеткіші бойынша бір ғана Тараз қаласында тұрғындардың 70% аталмыш сусынды тұтынады екен. Оның құрамындағы заттар сізді шынымен белсендете ме? Шаршаңқылықты басып, ой еңбегінің артуына ықпалын тигізе ме? Сұрақтарға жауап іздеп біздің тілшілер іздеп қайтты. Мұндай бөтелке ұстаған жастарды көбіне қала көшелерінен көп кезіктіресіз. Ақ халаттылардың айтуынша, сергектік сыйлайтын сусының құрамында ешқандай энергия жоқ. Құрамында кофеин, таурин, қант, глюкоза, бояғыштар мен Б-дәрумендер тобы бар. Олар адамның жүйке жүйесін зақымдап, иммундық жүйенің бұзылуына әкеледі. Бүгінде энергетиктер қолжетімді киоск, супермаркет, түнгі клуб және барларда да сатылады. Оларға жүргізіліп жатқан жарнама да жетерлік. Алайда шамадан тыс тұтыну кезінде улану жағдайлары тіркелген. Менен энергетикалық сусындарды өте көп сатып алады. Бір күнде 25 бөтелкеге дейін. Көбіне 30 жастан асқан ересек адамдар алады. Я пью его, чтобы немножко хоть энергии добавил. А он вам помогает? Иногда. А вы знаете, что из этого могут быть летальные случаи исхода? Нет. Не знаете? Не слышал. Знать не хотите? Вам все равно? Почему нет? В принципе, не все равно, но как-то по большому счету меня это не касается. Когда мы хотим очень сильно спать, мы пьем энергетические напитки, а потом, когда мы выпьем, мы сразу просыпаемся. Энергетикалық коктейльдерді тым көп қолдану аса зиян дейді сарапшылар. Жанама әсерлері де көп. Қайғылы жағдайға әкеліп соқтыруы ықтимал. Дәрігерлердің айтуынша кофеинге сезімталдығы жоғары адамдарға, жасөспірімдерге, аяғы ауыр әйелдерге және жасы 50-ден асқан егде кісілерге ішуге мүлдем тыйым салынады. Ал сатып алушылар бұл сөзге құлақ асар емес. Энергетикалық сусындарды қолдануға кеңес бермеймін. Ішсе де мөлшерінен тыс қолдануға болмайтынын есте ұстаған абзал. Бөтелкенің астында кіші шрифттермен бір күнде бір шөлмек пайдалануға болады делінген. Егер шамадан көп қолданса, адамның ағзасы өздігінше жұмыс істей алмайды.
Бір сөзбен энергетиктің пайдасынан зияны көп. Құрамында кофеині бар кофе, шай, газдалған су немесе энергетикалық сусынды ұдайы тұтыну арқылы көптеген дертке шалдықтырады. Мәселен, бас ауру, үрей, шаршаңқылық, ұйқысыздық, көңіл күйдің төмендеуі тағы бар. Бұның арты өз-өзіне қол жұмсауына соқтыруы мүмкін. Сондықтан дүниежүзіндегі дәрігерлер энергетикалық сусындарды шамадан тыс қолдану адам денсаулығына қауіпті деп дабыл қағуда. Жансая Айтбекқызы, Альфия Мингазова, Мұхаммед Әлі Тілдабаев, 77 News. Шымкент гарнизоны әскери соты мен Қазақстан Республикасы 42-062 әскери бөлімінің әскери қызметшісі қаржы қызметінің бастығы Тұғанбаевқа қатысты қылмыстық іс қаралды. Сотта аталғандай сотталушы Тұғанбаев Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданының Луговая станциясында орналасқан Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігінің республикалық мемлекеттік мекемесінде 30 маусым 2014 жылғы бұйрығымен әскери бөлім командирінің орынбасары қаржы қызметінің бастығы болып тағайындалған. Лауазымды адам бола тұра сеніп тапсырылған бөтен мүлікті, яғни аса ірі мөлшерде 33 миллион 244 мың 17 тенге ақша қаражатын иемденіп алып, талан таражыға салған. Сонымен қатар ресми құжаттарға жалған мәліметтер енгізген. Сот үкімімен сотталушы Тұғанбаев Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 189 бабының 4-ші бөлігі 2-ші тармағы, 369 бабының 2-ші бөлігімен айыпты деп танылып, оған мүлкін тәркілеумен 7 жыл 6 ай бас бостығынан айырып, мемлекеттік және әскери мекемелер де әкімшілік шаруашылық қызметпен айналысу құқығынан өмір бойына айырылып, жазасын түзеу колониясының жалпы режимінде өтеу тағайындалды. Алда спорт жаңалықтары, бірер сәттен соң қайта қауышатын боламыз. Облыс орталығында Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған 8-ші республикалық жазғы спартакиада аясында футболдан қыздар арасында жарыс басталды. Бұл додада Локомотив және Пищевик стадиондарында өтуде. Мектеп пен колледж оқушылары арасында өтіп жатқан іс-шарада еліміздің әр өңірінен іріктелген 9 құрама өз өнерлерін ортаға салуда. Турнирдің алғашқы кезеңдерінен ақ жерлестеріміз көзге түсті. Жамбылдық қыздар Маңғыстау құрамасын 15-0 есебімен ойсыра тұтқан. Байрақты бәсеке 20 мамыр күні аяқталып, оқ бойы озып шыққандар марапатталатын болады. Спартакиада Қазақстанның 5 қаласында өтіп жатыр. Астана, Алматы, Өскемен, оңтүстік Қазақстан мен Жамбыл. Бұл спартакиаданың мақсаты, міндеті елбасының қолдауында 30%-ға бұқаралық спортты арттыру мақсатында өтіп жатқан үлкен іс-шаралар. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легосындай амандықта жүздескенше, ал қазір ертеңге арналған ауа райы мәліметі.